Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Жиде ағашы не себепті жұмақтан қуылғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Адам мен Хауана тыйым салған жемісті жеп күнәлі болады. Тәңірі қаһарланып оларды жұмақтан қуады. Періштелерге, мына екеуінің пейіштегі киімін шешіп жерге тастаңдар, деп әмір етеді. Періштелер бұйрықты бірден орындай алмай әдеп сақтап тұрып қалады. Сол кезде жиде ағашы бұтағымен бас салып, олардың киімін шешіп алған екен. Хауананың нәзік тәнін бұтақтары жырып, қанатып қояды. Сол кезде Жаббархак: «Әй жиде, әдеп қайда? Бұлар менің халифам, Хауаның денесіне жара салғаның қалай? Осы ісің үшін сені жазалаймын. Жерге түсіремін, бұтағыңа тікен өсіремін. Жемісің тәтті, бірақ діңгегің қатты болады. Адам сені арнайы екпейді, сен үшін тер төкпейді. Судан жырақта саздау тұрақта өсесің», депті. Сөйтіп жиде де жұмақтан қуылыпты. Оның адамды мас қылар жұпар иісі пейіштен бірге келгеннен екен. Дәнегі де мың бір дертке шипалы. Сондықтан да жидені жәннаттың жемісі деп атаған. Әрі қарай жиде туралы қызықты мәліметтер. Жидектер тұқымдасына жататын ағаш және бұталы өсімдік. Жиде ағашы еліміздің барлық өңірінде өседі. Биіктігі 10 метрге дейін жететін бұталы ағаш. Жапырақтарының үстіңгі беті сұрғылт көк, астыңғы жағы ақшыл, діңі және бұтақтары жылтыр, қызғылт қоңыр түсті. Жапырақтары сопақша келген. Ұзындығы 3-8 см. Гүлі ұсақ, жұпар, хош иісті. Қызғылт сары. Гүлінің жұпар иісі 100 метрге дейін шығып тұрады. Жиденің гүлінен ара бал жинайды. Жиде жеміс-жидек тұқымдастарының ішіндегі ең соңында гүлдейтін ағаш. Еліміздің оңтүстік өңірлерінде мамыр мен маусымда, ал солтүстік өңірлерінде маусым мен шілде айларында гүлдейді. Жидегі сүйекті, тәтті, құрғақ болады. Дүние жүзінде жиденің 40-қа жуық түрі бар. Қазақстанда 2 түрі өседі. Біріншісі ұсақ, ақшыл түсті, сүйір жемісті жидек ағашы. Биіктігі 3-4 метр. Бұталары тікенді болып келеді. Республикамыздың батысында, оңтүстігінде Жоңғар, Іле, Күнгей, Алатауларында, Қаратауда, сонымен қатар Сырдария, Шу, Талас, Іле, Арыс, Сарысу өзендерінің маңайында, көл бойындағы тоғайларда, құмды және сортаң жерлерде өседі. Екінші түркімен жидесі. Еліміздің оңтүстік аймағында өседі. Биіктігі 3-8 метр. Жидегі ірі, түсі қоңыр. Жиде көптеген дертке шипа. Гүлінің құрамында эфир майы, жапырағында аскорбин қышқылы болады. Сабағы мен бұтағының құрамында иілік және бояу заттары бар. Жидегінде қант, органикалық қышқылдар, ақуыз, көмірсулар, фруктоза, аздап иілік заттар, дәрумендер бар. Жидені іштің ауырғанын басу, иммунитетті көтеру, ас қорыту органдарының жұмысын жақсарту үшін пайдаланады. Жүрек, қан тамырлары ауруларын жидек жемісімен емдейді. Жиде құрғақшылыққа төзімді. Оны құм тоқтатуға, жыра, арық, өзен бойын, қаланы көгалдандыруға пайдалану керек. Гүлінен хош иісті май, иіс сулар алынады. Жиде балы адам денсаулығына өте пайдалы. Жиде ағашы өте төзімді. Шөл, құрғақшылық секілді көптеген шарттарда да өсе алатын қасиетке ие. Осы ерекшелігімен әлемнің көп жерлерінде және еліміздің барлық өңірлерінде өседі. Жиде ағашының барлық өңірлерде өсе алуын қамтамасыз ететін қасиеті топырақтағы азотты тамырына сіңіруі болып табылады. Сондықтан құм тоқтауда, өзен, арық бойын, қаланы көгалдандыруда пайдаланады. Гүлденген кезде жұпар иісі жағымды әсер қалдырады. Жиденің 40-қа жуық түрі бар. Жидені тұтынудың денсаулық тұрғысынан ешқандай зияны жоқ. Керісінше, пайдасы айтарлықтай көп. Әсіресе ішек жолдары мен бүйрекке өте пайдалы болып табылады. Жидеде Е дәрумені көп болады.
Бүйрегі ауыратындарға жиде жеуге кеңес беріледі. Бүйректер ағзамыздағы ең көп жұмыс атқаратын мүшелерінің бірі. Бүйрек зиянды заттардың сыртқа шығарылуын қамтамасыз етеді. Зиянды заттар бүйректен өтетіндіктен адам жеткілікті мөлшерде су тұтынбайтын болса, кейбір қалдықтар қатайып бүйрек тасын қалыптастырады. Бүйрек тасы өте қатты мазалайтын емі қиын аурулардың бірі. Ал жиде, гүлі, жемісі және дәнімен қоса толықтай бүйрек ауруына жақсы әсер етеді. Жиденің өзін жеп тұтыну пайдалы дедік. Сондай-ақ дәні мен гүлін қайнатып ішкен жағдайда бүйрегінде тасы барларға жақсы әсер етеді. Сонымен қатар ішек жолдары асқазан ауруларына өте пайдалы, әсіресе іш өтуіне қарсы жақсы көмектеседі. Іш өтуі де ас қорыту жүйесінің кеселі. Іш өткен кезде бір уыс жиденің реңі аздап сарғайғанға дейін суға қайнатып ішу керек. Іш өтуіне қарсы жақсы көмектеседі. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.